Ан бүкүл мына динидеги сенин баш байыңдын баардык жерге жандандыруу керек. Жандандыруу керек, сен үлкен бир мына жумуртка сыяктуу сол өрүстүн ичинде туруң керек. Сонда сен бүкүл таныңды жан башкарып турат. Жан башкарып турат ма? Энди баштагы ой, ой бүкүл неге деп кабарып турат. Сенин баардык ар бир клеткаңдан ой кабарыпты, бас ми кабарыпты да, сол ми кабарыпты, ол жүрөккө кабар берди. Жандан турат. Иә, жандан турат. Таны жандан. А казыркы жагдайда мисалы эл башчыларын көрсөтөт да, жалаң баш жүрөт, мынатты, боюндарында гастур бас жок. Мына үкмөт үйүндөрүндө алгы басы адамдар толдур. Ол неге болот? Ол да бир жындар менен байланыштуу. Мен ону сурап көрүүгө болот, кандай жын деп. Энди мындай бар казыр биздин эң башты мына дил билиминен ажырау. Осы дил билиминен ажырау әсесе мына сөздөр өтө майда, керемет, уагыз айтатын мына теншилерибиз бар. Эми жартылай арабча сөйлейт. Арабчаны окуп болот деп соңдан бир мактан кой энди бир. Ол эч ким түшүнүп аткан жок. Сосын көп сөздөрүн баз биз анау 90 кенжетайдан бастап бәрі тиок дегендерін ақтипат, кәпарат, ақидасын деп сөйтті. Оның бір айналып келгенде оның бір қазақ халқында бір бұрынғы оның сөз ұғым болмаса екен, ол аударылмайтын сөз болса екен, бар сөз аударылады ғой. Соны пайдаланады да сөйтіп тәуелсіз жасау дейді, Аллах деп сөйлейді. Осылардың бәрі мына жүрек көздері бітелген. 69 сан деген бар кезінде Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан, сендерге 69 сан өте қауіп болады деген да. 69-шы кезең ғой ол сан. Сол 69 жындық қуат қой соны. Соны өте алмай. Сол 69-ға байланып қалғандар, бұлардың бәрі жаңағы немен байланысты? Шибөрі. Ол қасқыр да емес, ит те емес, соны екі ортасы. Осы мына жаңағы масхабшылар осындай сөйлейтін дін ғалымдары болсын, мен қандай болсын, арабшаны қосып, қазақ дінін, сөзін, ойын, үнін болып сөйледі. Осыларды мына шибөрлік дейді. Енді жындардың ең бір үлкені бар. Осы жаңа жеті жынның басқарушы. Осындай басқарушы болып, мына біздің емшілік істермен байланысты. Көп емшілер, қарап отырсаңыз, сен жұрттың дәретіне де қалмайды, ол тазалығына қалмайды. Кейде кейбір емшілер бар, мына қазақтың дәстүріне де қарасаң, аруаққа осындай құрбандық шалу, зираттау, түнеу дегенді. Сосын не істейді жаңағы, бұлар кәдімгі сипай салады да, жазылып алып кесе анау күндегі бір аралда бір бала шықты дейді ғой. Ол Құранда білмеген нең бар, жұрттың бәрі емле бады дейді. Қасиет дейді. Қасиет дейді. Бірақ айналып келгенде дұрыс қой, бұл қасиет. Бұл қасиет не? Бұрын кезде қарабақшылық қасиет болды. Сол қарабақшылық ата бабаның тегінде бар, сол қонды. Бірақ ол заманда да Құран болған жоқ қой. Бұл ислам болып кейін жындар деген мысалы қаншама жыл өмір сүріп еді. Сол жындық қуаты қайтып келді, қасиет болды. Яғни оған Құранға енді жан беру керек. Сол енді ол Құран жан беріп тазарту орнына қазір сол жынды көбейтіп жатыр. Мысалы Ақтөбедегі қыдырата дейді ма, кім қыдырата сөйтіп айтады, ол сұрады, мен қандай жынмен байланысты деп. Сонда бұл Нұх сүресіне 71-ші үкімінен теріс деуші дейді, үлкен жындармен бас дейді. Енді мен сұрадым, бұл енді қандай бір кері, әр ненің мысалы қазір емнен абай болу керек та, біреулер барады да қалай болса солай, мына айтты, енді айтамын, мен емдедім дейді. Бір іш ауырып қалса ол жазылып кетті дейді. Бірақ сол жынды ауыстырып жіберген өзге ағзыға ол ешқашанда болмайды, көрдің ба? Мына сол Ақтөбедегі мына екі бірге қара қуатты қосып береді. Кім? Ақтөбедегі қадыратаның алдынан өткендер. Қадыратаның. Кейіннен оның арты бүйрек ауруына ұшырайды да. Сосын онда аш көздік, қанағатсыздық болады мына дүниеге. Бір ала берсем, әлде де көбейсе деген сондай қанағатсыздық. Әлде мынан артта баян деп. Енді бұған қарама қарсы қуат бар. Мысалы сол қуатты ол не? Осы бүйрек не ауруланып, мына домбыраны өлмен емдеуге болады. Мысалы сол домбыра тартып үйренсе, соғар өгізде ана жынынан тазарар еді да, келінше қасиетке айналады да. Міне көрдің ба, бұл сол біз қасиетті жын арқылы арыламыз. Осыны көп қорқытып қойғанда, жын десе болды, бітті, оған жолау болмайды оны. Біз қасиетті сол жынға қарама қарсы тұру арқылы, соны Құранға мәжбүрлеу арқылы. Құранға мәжбүрлеу деген не? Біз жын тақуалық. Бізге жын кірді ме? Ол саған сен жаңылыстырады. Сен Құраннан жаңылыстырады. Саған ұмыттырып жібереді, саған басқа не салып тұрады, сөйтіп тұрады да, біз соған қарсыласуымыз керек. Бес уақыт намазымыз, тақуалымыз, бірақ оның өзіне де біз оған әлімгейді. Ондай кезде біз әуелі әмбиелерді ағылауымыз керек. Әуелі әмбиелерменен біз қосымша ой қуатын алуымыз керек. Сонда ғана біз өзімізге кірген қасиетті соны меңгере аламыз. Біз осының бәрін қарама қарсы. Енді осындай жағдайда ясауи тобы болды. Енді қарап отырсақ,
kermet, kalp osunday, ahikatka, osu, şakarım atamızın üstüne işin olan, bir zikir, menin kezinde onu ben zirttedim, arasında jürüp kördüm, sırttay bakılıp. Ya size zikirşiler men sorusu sorarım, o kanday nemen baynansıdı, jalpı. Sonunda mağın ayıttı, Zuhup süresine 43-ci süreye, jene 34-ci, sa karşılık, sonunda 34-ci kezin Sabe degen el bolğan, soların adetlerin kaytılau deyip de. Bular endi kömnesi bilimdilermen, bilimmen baynansı deyip de. Kaskırsındarmen baynansı sosun. Sosun, bül jerde endi köp jağınday mına Kazak'tın adamgerçilik joğarkı nelerin koldamaydılar. Oğan karşı oladı. Sol siyahtı endi kaz Naqşbani tarihat degen bar. Karasın endi Naqşbani kan bizim mına maskaptan da görü aruaqqa olsun bizim dastan. Bırak onlar aydı endi bir adamğa pirge kol bolu gerek, kol beru gerek, sol arqılı ne gerek endi men köp bunda zerttim, mümkün özüm ağayınım var. Bunların yanı bunda bu Kurayştardın kezinde jabay kılıktan dey. Jetilmegen, bilimge, negizdenin dey. Bunların bilimdir jetilmegen, sosun kudaylık bilimge karşı çıkı. Bunlar kaysam, kuday bosunda ayıp dur, kuday büyüp dur desin, oğan köp sene görmeydi. Mümkün özler ayan, körü bölmeydi. Sonunda onlar, mına nemen, ala karkı, uzak karkalarmen baysın dey. Onlar uzak ömür süretindir. 3 ғасырдан астам өмір сүретін жындар. Солар менен жалғанады. Сосын сондай жындарға осы осындай әдеттер арқылы жалғанғаннан кейін, мысалы менен сүйіп бәле бердім де, Құдайды ұмытып, мен сені пір қыламын деп адам қойдым да, дереу жынға жалғанамын да. Бұл жерде мына масқап қалымдарын айтып отқан дұрыс. Адамды Құдай қылмайды, бірақ сүйтіп отырып олар өздері қанапиді Құдай қояды. Көрдіңіз бе, қалай бір-бірін алдайды. Сен анаған сенбе дейді, сен қанапи имам ағзамды сол сен тура жолға шығарады дейді. Тура жолға мешітте апара алмайды. Құдайға сен намазыңда апара алмайды. Тура Құдайдың өзі ғана жеке-жеке сен Құдаймен кездесу. Жеке Құдаймен. Сондықтан адам сен тұрадың. Бірақ сол Құдаймен жолуға, Құдаймен жолуға оған енді ұстаздық етуге, жетекшілік етуге болады да. Ал енді мен сені тура жолға жалғаймын деген ол надандық та, ол нағыз ол жындық. Ең осындай сөзің. Жаңағы YouTube-тан интернет арқылы көріп атамыз. Иә. Жыңғырған дейді. Адамдар жаңағы айқайлап сүріп отырады. Біреулер жылап атама Құдай. Оларды ұстап тұрып, біреулер ұстап тұрады, біреулер Құран оқып жаңағы жындар шығарып отырады. Ол не жын? Ол енді мына, ол енді әртүрлі жын болуы мүмкін. Ана оған кірген жынды. Қалай кірді? Ол қалай? Неге бізде жын болса, біздер деген сөйлеп кеткенбіз. Мысалы, ол енді былай ғой, сенің адамның өзі қазір айтты сөз неше белгіден пайда болады десем, неше белгіден көбісі мына біздің философтарымыз бәрі айтты, екі белгіден пайда болады да. Біз ана Еуропаға көшер соңында жалпы сөз деген 8 белгіден пайда болады. 13 белгіден пайда болады. Енді екеуін қоссаң 21 сан шығып тұр ғой. Осы 21 белгіден сөз пайда болады. Бұл біздің миымыздағы 21 чакра. Бұнда егер де сендегі қазір мысалы сол бұл жанмен байланысты ғой. Сенің жаның қалыпты болатын болса, саған кірген қандай жын болсын, не болсын, ол жаннан асып кете алмайды. Егер де сенің жаның өлі болса, саған сондай жын кірді. Жын кірді ме, ол енді болды, жын сөйлеп кетеді да. Сен сол жынның берген болатынды. Яғни сіз айтады, жанмен жын қарамағады. Яғни сенде қара қуаттар көбейіп кетті ме? Қара қуаттар көбейіп болса, енді сен жын арқылы сөйлейсің. Яғни жаның өлсе, жан өлсе, жан өзі жын сөйлейді. Қарап жын сөйлейді. Егер де сен ғана көрдің бе адамды сол қорқыныш салып, егер де сен бірінші саған жанды өсіруді үйрету керек. Көрдің бала кезден жанды жоғалтпауды үйрету керек. Ар ұят деген сол ғой. Сен жаныңды жоғалтпайтын болсаң, сен қандай жынға да төтеп бересің, қарсы тұрасың, меңгеріп аласың. Мұны көрдің бе? Мәселе біз қазақтың дәстүрін толық меңгеріп аламыз. Ондай жаңа сөйлеп кететін жын қай уақытта кіріп кетуі мүмкін? Ол кез келген адам ішінде бар да. Кез келген адам сол ана бірақ сөйлемейді. Құртты, бірақ сөйлемейді. Өйткені ол жан онан үстем. Сөйлеткізбейді де оны. Ондай мысалы біздің келіп жатқан көбісі сөйлемейді. Сөйлемейді де, бірақ ол кейін онкология ауруға айналып кетеді. Бейнене ол жәндікке айналады. Рак деген сөз ғой. Енді қалай оны шығаруға болады? Шығаруға осы мен оны енді әр біз жаңағы бар адамды келе салып, мен сипап, бүйтіп не қыламын деген оның бәрі бір жалған нәрсе де. Осы мына қос қазір саған қалай көрдім мына қамшылап бой өсін тазартып жатырмын сен өз өзіңді не қалай соны меңгеріп үйретіп жатырсың оны өзің шығарасың да өзің шығарасың ол қалай шығасың сен ата бабаң әруағыңмен жалғанып арқылы сөйлемей тұрып шығару керек оны сөйлемей тұрып жалған сөйлемей тұрып саған мысалы сондайлардан кірді ме оған дереу мына зираттан өткізіп дәретінен өтіп киім киіп үйретсе болды ана өзі сөйлей алмайды сөйлеуге мүмкіндік бермейді да
Мен қазір мысалы кейбір мінезі бұзылады ғой. Асыл өлгісі келеді, басқаны алып кет. Сондай балдарды дереу телевизордан көрсетіп отыр, Құран оқып жаңа жандар шығарып атады. Бұл не? Ол енді оларға жандар шығарып қойған жан бермейді. Жын арқылы шығарады да. Оны келесі Құран оқып шығарады ғой. Енді қара енді бір бір тентекті бір тентекті екінші тентек арқылы тәртіпке салуға болады да. Болмай. Солай ғой. Оның жаңа өзіңнен зор шықса, екі көзің сонда шығады. Міне, ол осындай нәрсемен байланысты. Оған ана отырған сол шығарушының жыны ол басын. Көрдің бе? Ол жынның басын сосын анаған Құран оқып отырып айқайлаған кезде ол мұсылман жын ғой. Анау тастап шығады болды. Бірақ керісінше ол дәл сол ана шығарушы адам сияқты сол жынға жалғанады. Болды. Сол дәрежеде қалады. Бұдан жан өспейді. Бұл жерде көрдің бе, бұл ғылым бізге қазаққа азаматтық ғылым мектебі керек, бұны бұл кішкентай бір сөзбен, бұны өмірі тәжірибемен, бұны мына ақылды, білімді осы азаматтар, дін меңгерушілер, солар өзі зерттеу керек, осы нені өту керек. Мен мысалы 7-8 жыл зерттедім. Мына жын туралы мен зерттеп өтем. Сол көрдің бе, біз кәдімгі аяқ қолын байлап тастайсың, 3-4 адамға әлі келмейді. Солармен төбелестік та, сен оны ана жеңіп қаламын дейтін болсаң, сен оны ана жын жеңіп аңдып тұрады. Бірақ ондай адамдар мықты болады. Мықты болады. Тіпті қашқан кезде мәшекеге жетіп кеткендер болды. Бірақ енді соған байланысты сенде де ол ана қасиет болады. Оған да үстем жын тұрады да. Бірақ ол сені сен жанмен басқаратын дәрежеліктің кезде мына қонда аруағы жалған тұрасың. Егер де сенің аруағың соған сол қасиет күшті болатын болса, саған сол жын қуатты береді. Ана ол сені асып кете алмайды. Мейлі қандай күшті болады. Қандай дұрыс жолмен шығару керек. Бақсылық қасиет дейді. Бұны енді бір сөзбен айт. Тауысқан бұл ата жолында, қазір біз оның тәжірибесі де бар, бұның біз қазір білімі де бар. Мына енді бүгін мешектеп қалмайды ғой. Кеше. Бірақ осыны Алматыда бір турк бар дейді. Тоз жыны шығарады. Дұрыс қой. Енді осының бәрін үйрету үшін әуел мысалы біздің елбасымыз Назарбаевтан бастап мына Құдаймен тілдесуді үйрету керек та. Мысалы осыны халықты біреуден сұрағанша, сен сол бізге сұрағына жауап бермеу керек. Сол сұрағына өзі жауап алатындай дәрежеге жеткізу керек. Міне біздің қазір дініміздің, біздің осы бүкіл мына философия білімдеріміздің меңгерілмей жатқан осы нәрседе. Сен жастардың сұрағына жауап бере берсең, сен оны адастырасың кезінде. Керісінше, сол сұрақтарының көп сұрақтарына өз іздеп жауап. Бұл жауапты қалай айтады? Мысалы, оның жүрегінде оның Алла Тағала оған сұраққа жауап жүрегіне жазады. Екіз кристалы бар. Сол жүрегіндегі таза ұстайтынды, соны үйретсе, сол жүрегіне сол білімді алатын болса, біз сол білімді, мен айттым ғой, қазақ жерінде осы білімнің бәрі бар. 136 жер чакралары бар. Міне, кәдімгі жүрекке болды. Соған біз жалғанатын болсақ, толық жалған, жас балдарымыз жалғанатын болсақ, ол уақыт келеді, кез келген ол кітапты оқиды да, ананың ішінде керегін алады да. Мынау менікі дейді. Мынау дұрыс дейді. Бұл енді үлкен тақырып екен. Болашақта жалғастырармыз. Қазір қорытындылай енді қазір қорытындылайтын бұл енді әлі қайда мына малды қуатқа ауысу деп бір жүйемен жаңа өтіп шығу керек та. Бірақ нәрсе бар бұл жерде. Барлық жаратылыстағы барлық құбылыс, барлық болатын қуаттардың бәрін адамзатқа басқарып алған бірді. Мейлі жын болсын, мейлі шайтан болсын, мейлі бұрын өткен болсын, қандай болсын, осылардың бәрін біз меңгеруіміз керек. Оны қайттан кәдімгі тәрбиелеп Құран арқылы біз соның бәрін қасиетке, қуатқа айналдыруымыз керек те, әлемдік қуатқа жалғануымыз керек. Яғни бұл неден пайда болады енді? Уақыт дейді, сосын бірлік дейді, сосын барып өлшем дейді. Осы үш нәрсеге тоғысады. Сонда біз енді осының барлық әлемде бұның құпиясының бәрі бүгінгі білімі де бұның бүкіл енді болашақтағы енді біздің аталарымыз меңгере алмаған қасиеттердің бәрі қазір осы заманда Алла Тағала қазаққа беріп отыр. Міне көрдің ба, қазаққа беріп жатқаннан кейін бұның кілті неде тұр? Біздің қазақ тілімізде тұр. Бұның кілті кімде тұр? Бұның кілті осы мына өздеріңізде тұр. Сондықтан біз қазір осының бәрін бізге қазір не керек қазір? Осы халыққа, осы әсіресе білімді қоғамға, осыны біз ғылымдық мектебін ашып, біз ана орыстар тәжірибе өткізіп отыр ғой. Осындай біз ата жолын тәжірибесін өткізу керек. Бұл қазір бір әңгіме емес. Бұны халықтың әркім осы өткен хикметтерін түсіндіру керек, өткізу керек. Мына қорқынышты жын, шайтан, анау өтіп кетеді, шерік қосылып кетеді, пәлен өтіп кетеді. Осы әлем соны Алла құлақ болады деген осындай бір надандықты алып тастауымыз керек та. Біз білімді таза білімді меңгеру үшін
Sonun bayağı taza emes. Bizde birinci en münşi adamdıktın ülküsü bolu kerek. Sol ülgülerge men de sonday bolam, men de sonday ulan dep mına özimizdi, mına korkunuşumuzdu, dünyaga baylanıp kalgan, başkaga baylanıp kalgan, olandı osu korkunuştardan alıp tastamız kerek da. Kazak bolat. Келесиде бадыр жалғастырамыз. Рухани қазір мынандай дұрыс қой енді біздің ана боксымыз бар, басқамыз бар, осы керемет біз әлемге осымен танытамыз деп жоқ. Біз қазір рухани батыр қазақ болып әлемге танытамыз. Мінекі. Осы алқы миллиардтанды Қытайлар тізеп өткізіп береміз. Шамалғана бір қазақ халқының алдына миллиардтан Қытай индиялдарды ертең тізеп өтетін болады. Америкалар келіп бізден ақыл сұрайтын болады. Әмин. Міне біз соған жетейік. Келесі жалғастырамыз.